Көзім ілініп кеткен екен. Ас үйден әйелімен көрші пәтердегі келіншектің шай ішіп, әңгіме айтқан дауыстары оятып жіберді. Екеуі де әлденені қызу талқылап жатыр екен. Қалай екен? Деп әйелім сұрап қояды. Сұмдық, мұндай күшті еркекті кездестірмеппін. Аймалап сүймеген жері жоқ. Тіпті айтуға аузым бармайтын жерге дейін сүйді. Мұндайды көрмеген мен байғұс балқып жата беріппін. Расында, олардың ана жері тым үлкен болады екен. Байым мені күлген, қазақтың жігіттерінде мұндай үлкемешел еркектер аз, деп бөсуші еді. Ана негрдікі одан екі есе үлкен. Мас болып жатып ұстап, сипап көрдім. Сұмдық, айсыңды қандырады енді. Көрші келіншек үздіге сөйлеп, әңгіме айтып жатыр. Ту, қап-қара адаммен қала жатын, жеркенішті емес пе? Байыңды қалай айырбастап жүрсің? Білсе өлтіреді ғой. Негрді қайдан таптың? Әйелім де сұрап, өліп бара жатыр. Шамасы оғанда көрші келіншектің айтқандары әсер етсе керек. Көрші келіншекте отырғанымның аты Сәбина. Жасы 30-ға толмаған, керіліп қалған сымбатты қатын. Өте өңді. Сонысын өзі сезеді. Содан болар. Әдемі киінеді, жұпар асты иіссу сеуіп жүреді. Үнемі қысқа юбка, не болмаса тырыстырып джинсы киеді. Кеуде жаман емес, жүрген сал-сері. Тамада болып, той-томалақ қуып жүргені. Жалғыз баласы бар, ол балабақшада. Әй, негрді әдейі іздеп жүрсің дейсің бе? Леонмен таксиде таныстым. Бірде жұмыстан үйге жайырақ қайттым. Жаңбыр жауып тұрған. Такси тоқтаттым. Бір көлік тоқтай қалды. Баратын жерімді айтып едім, келісті. Артқы есікті ашып, кіргенім сол еді. Өңкей бір қап-қара адам отыр. Негр екен. Артқы есікті жауып, жүргізушінің жанына отырғым келіп тұрды да, қойшы, негр болса мені жемейтін шығар, деп ойлап, жанына отыра салдым. Қысқа көйлек кигенім ғой. Әлгі негр аяғыма, бетіме қарағыштап отырды. Жаңбыр жауып тұр. Жолдың бәрі пробка. Бір кезде әбден шаршады ма, жүргізуші бала. Сіз түсіп қалыңызшы, баратын жеріңіз алыс. Басқа көлікке отырыңыз. Мынаны қонақ үйге жеткізіп тастасам да жетеді, деп мені апарудан бас тартты. Жаңбыр құйып тұр. Неге түсемін? Онда неге алдың? Қазақтың бәрі осы. Аларын алып алады да, сәл бір нәрсе болса, бұлт етіп, шыға келеді. Түспеймін, апарасың, деп әлгі жүргізушімен айтыса кеттім. Не үшін айтысып жатқанымызды негр түсінген секілді. Парень, давай отвезем девушку, потом меня. Я за девушку двойную буду платить, деп жүргізушіні көндірді. Негрдің әлгі сөзіне риза болып қалдым. Нағыз джентльмен екен, деп қоямын. Оған күле қарап, рахметімді айттым. Содан екеуміздің сөзіміз жарасып кетті. Мен түскен жерден ол да түсіп, қол шатырын ашып, үйге жақындатып тастады. Біреу көрсе ұят болар, осы жерден қайтыңыз, дедім. Болмай телефонымды алған. Ертеңінде звондап тұр, сөйлестік. Түскі ашқа шақырды. Рахметімді айттым. Бара алмаймын, күйеуім, отбасым бар. Хабарласпа, дедім. Бірақ ол үнемі телефон шалып тұрды. Телефонды көтермеу әдетсіздік. Амалсыз сөйлесіп қоямын. Бірнеше рет такси жалдап келіп, үйге жеткізіп тастады. Ресейде, Мәскеуде жұмыс істейді екен. Алматыға бір айға іс-сапармен келген. Медеуге, Шымбұлаққа бірге барайық, қыдырайық деген. Бармадым. Өйткені біреу-міреу көрсе масқара ғой. Пәленбай деген тамаданың қатыны негрмен жүр деген өсек өте түспей ме? Сәбина, сен маған қатты ұнап қалдың. Басқа жерге бармасаң да, мен тұрып жатқан қонақ үйде кездесейік. Кофе, виски ішіп әңгімелесейік. Ешкім көрмейді. Жаман ойлама, деп талай шақырды. Бармадым. Бірақ бірде күйеуім той басқаруға кеткен. Ертеңінде түсте бірақ келді. Шаламаз, жуынып жатқанда көріп қалдым. Тамағын, төсін біреу әбден сүйеп ізін қалдырып тістелеген сияқты. Тас талқан болып төбелестік. Яғни көрініп тұр, біреумен жатып
әбден ойнап келгені. Қалай шыдайсың? Сен қыдырсаң мен де қыдырамын. Қарада тұр деп айқайладым. Бұрындары да күйеуімнің қыдыратынын сезетінмін. Бірақ ақша келіп жүр ғой деп үндемейтінмін. Бірақ дәл мұндай көкала қойдай болып, тамағы, төсі бәрі засос болып келмейтін. Бұл жолы армансыз ойнағаны көрініп тұр. Дүйсенбі күні жұмысқа барған бетте Леонға өзім хабарластым. Вискиің қайда, ішейік, дедім. Іштегі күйік, қызғанышты онымен басқым келді. Ол қуана келісті. Жұмыстағыларға ауырып тұрмын деп түсте шығып кеттім. Леон жақсы қарсы алды. Виски іштік. Сәл масайғандай болдым. Соны сезді ме, Леон құшақтап сүйе бастады. Қалай шешіндіргенін білмей қалдым. Өте епті екен. Еріннен бастап бүкіл денемді сүйді. Кіндігім одан төменгі жақ. Мұндайды кім көрген? Еріп кетіппін. Үстіме шыққанда тек деуге шамам келді. Балқып жүре бердім. Күйеуім үстіме бір рет шықса, бір апта бір нәрсе тындырғанда жүре беруші еді. Мұна ондай емес. Кешке дейін ақ төсекте армансыз аунатты. Мұндай күшті болар ма? Үйге әрең келдім. Күйеуім ішкенімді бірден білді. Жұмыстағы дос қызымыздың туған күні болды. Шараптан аздап ауыз тидім, дей салдым. Кешегі жағдайға байланысты тағы бір дау туып кетер деді ме, қайтып үндемеді. Содан бастап Леонмен тағы 2 рет кездестім. Оған дейін төсек ләззатының не екенін дұрыс білмей келіппін. Нағыз рахат, еркектің сені тыр жалаңаш жатқызып қойып, аймалағанда екен ғой. Нағыз кайф екен. Леон соны түсіндірді. Амал не? Ол Мәскеуге қайтып кетті. Тағы келіп жатсам хабарласамын деген. Керетін шығар. Істің адамы ғой. Міне сөйтіп күйеуіме ренжимін. Оны қызғанамын. Өш аламын деп негірмен жатып шықтым. Бірақ өкінбеймін. Ол маған өлшеусіз ләззат сыйлады. Осыны айтқан Сабина қарқылдай күлді. Бұдан ары шыдап жата алмадым. Орнымнан тұрып жуынуға беттеп едім. Ағай, амансыз ба? Тұрдыңыз ба? Қой, мен үйге барайын. Біраз отырып қалыппын деп, Сабина лып етіп орнынан тұрып, бөксесін 2 жаққа лақтыра басып, үйден шығып кетті. Шайға отырғаны маған әйелім үңіле қарады. Сволочтың қатыны. Сен де маған менсінбей қарап, негермен жатайын деп жүрсің бе? Деп бұрқ еттім. Өлә, не дейді? Бүкіл әңгімемізді тыңдағансың ба? Ұятай. 50-ге келген сары қары қатынға негір тұрмақ көршідегі шойнақ шалда қарамас. Елдің бәрі Сабина емес қой. Әркіммен бір жатып келіп, сол жатқан еркегім маған келіп мақтайтын. Ана байын аяймын, тамадамын деп, той деп шапқылап жүргені. Ал мына жақта қатыны байы тапқан ақшаны қалтаға салып, киініп алып, жұмыстағы бастығымен де ойнас, негірмен де ойнас болып жүр. Біз басқа адамбыз, ондай әңгіме айтпа, деп, әйелім шай құйған кесені маған итере салды. Рас-ау, байым біреумен жатып қойды, одан мен қалмауым керек деп, өзгемен жатып жүрген Сабинаның өмірі не өмір? Олар қандай отбасы? Біреумен жатып келіп, өкінбеймін деудің өзі сұмдық емес пе? Мұның арты неге апарып соғады? Бүйте берсе ажырасып тынады-ау. Басымды бір шайқап, шайды бір жұтып, орнымнан тұрып кеттім. Құрметті аудиокітап тыңдармандары, егер де әңгіме ұнаған болса, лайк басып, қазақша каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосып, қолдап, менің YouTube арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.